Саламатсыздар ма, құрметті студенттер? Қалдан бұлай. Так, сабағымызды бірінші бастамастан бұрын мен сіздерді тексеріп өтейін. Так, Нұрдәулет, барсыз ба? Аха, жақсы. Нұрсұлтан? Бар. Ал сабағымызды бірінші бастамастан бұрын мен сіздерден үй тапсырмасын сұрағым келіп отыр, иә? Олай болса, сұрақтарға жауап керек. Бірінші сұрағымыз металл кескіш станоктар дегеніміз не? Алижан, жауап беріңіз. Металл кескіш станок бұл металл және металл емес дайындамаларды өңдеуге арналған агрегат станок. Дұрыс айтасыз, кез келген металлды ол кете береді. Жақсы, екінші сұрақ бойынша, жақсы, үшінші сұрақ, токарь станогындағы және түрлерін атаңыз. Токарь станогының түрлерін атаңыз. Топтың станоктары ең көп таралған металл кескіш станоктарға жатады. Және де өндірістік кәсіпорындар мен жөндеу шеберханаларында және де басқалардың кеңінен қолданылған бұл топқа әмбебап токарлық және де жеңілдеткіш турнирдік фронталық айнымалы каруселді бұру машиналардың станоктары мен жартылай автоматтар кіреді. Жақсы, толығырақ отырды, иә. Төртінші сұрақ бойынша берілген схема көрсетілген, иә, алдарыңызда. Сол схема қандай және оны оқып айтып беру керек. Төртінші сұрақ бойынша кім жауап береді маған? Жанат. Бұл берілген схема тұрғанысқа және оқу. Бұл берілген схема ол. Жақсы. Соңғы бесінші сұрақ, яғни, так, қандай станок түрі көрсетілген және оның құрылысын атап шығу дейді. Так, бұған маған жауап береді Мұхит. Жақынырақ сөйлесеңіз, даусыңыз естіледі. Бұл жерде мұнара сынуы көрсетілген. Болаттарды тағы басқа сериалы өндірістерді өңдеуге арналған. Бұл станоктарды өңдеу бірнеше жүйелі жұмыстардан тұрады. Осы жұмыс барысында әртүрлі құралдар қолданылады. Мысалы айтатын болсақ, бұрғылар, тақырыбын өтпестен бұрын бұл өте үлкен бізде ауқымды бөлім болғандықтан біз сіздерге сабақ барысында практикалық жұмыстар болған болатын. Сол кезде біз сіздермен өзіміздің колледжіміздағы практикалық бөлімдерге барып токарь түрлерін көрген болатынбыз. Сіздерге қысқаша өздеріңіздің станокта жұмыс істеген түрлер бойынша қысқа 5 станок болған болатын, иә. Жақсы, онда ары қарай біз жаңа сабағымызды бастайық. Бүгінгі менің ашық сабағымыздың мақсаты бұрғылау станоктарының құрылысы мен оның түрлерін толық сіздерге түсіндіріп беру. Сонымен қатар сіздердің студент ретінде өз ойларында еркін түрде айта алсақ, бұрғылау станогы. Жалпы бұрғылау станогы дегеніміз кез келген қатты затты жона отырып оған тесікті өңдеу болып табылады. Сонымен қатар оның бұрғылау станогының келесі түрлері бөлінеді. Яғни дәптерлеріңізді, ручкаларыңызды алып, жазып, түртіп отырыңыздар. Өйткені сабақтан кейін сіздерге сұрақтар қойылады. Яғни тігінен бұрғылау станогы, көлденен бұрғылау станогы, орталаушы станок, бір шпенделді, көп шпенделді, радиалды бұрғылау, сонымен қатар СБП бұрғылау станогы. Яғни орысша ЧПУ деп аталады. Ал олай болса, әр станокқа жеке-жеке тоқталып өтсек сіздермен. Бірінші, тігінен бұрғылау станогы жайында. Яғни жалпы біздің колледжімізде тұрған тігінен бұрғылау станогы бар, яғни мына түрі. Екіншісі бізде схемасы, құрылысы, сол әр құрылысына тоқталып өтсек. Бірінші біздің станогымыздың табаны көрсетілген, екінші тігінен бұрғылаушы станы, үшіншіден дайындамалар берілетін станоктың стилі, яғни қандай да бір затты қоясыз сол үстіне, төртінші тайман бекітілетін шпендел, бесінші бұрғылауыш басы, алтыншы соңғысы ұсынып ұстаның жоғарғы көлденең бөлігіндегі жылдамдықтарда орналасып, яғни бұл ең басты станоктың атқаратын қызмет болып табылады. Әрі қарай көлденең бұрғылау станогына кітаптарда көрсетілген
көзбен көруге болады. Яғни жалпы біздің заводта артығы металда көрсетілген станоктардың құрылыстары болсын, тек қана ортасын, тура ортасын сенсорын тауып қана, орта тесік жасап қана жұмыс істейді. Ары қарай бір шпинделді жартылай автоматтар станогы көрсетілген, яғни онда тек қана бір шпиндел бар, ол өзінің атында айтылып тұр. Көп шпинделді жартылай автоматтар. Яғни қараңыздар, бір станоктың өздерінде суретте көрсетілгендей, бұл жерде шпиндел жұмысы нешеу көріп тұрсыздар? Төртеу, я, бір схемасы. Біріншісі бізде оның жаңағы фундаменттік плитасы, яғни ол қозғалмайтын бөлік болып табылады. Колонна, гильза, яғни оның өзінің. Енді сіздерге СДБ бұрғылау станоктары. Бұл станоктен асатын темірлерді бұрғылауға арналған. Яғни міне жалпы түрі, оның құрылысы көп жерлерде қазір жаңа технология болғандықтан, мен сіздерге бұны видео ретінде көрсеткім келеді. Ал жаңа біздің бұрғылау станоктарымыз не үшін қажет және олар қайда қолданылады. Өздерінің аттарына айтып тұрғандай, көбінде бұл бұрғылау станоктары цехтарда, үлкен және кіші өндірістерде темірлерді, не болмаса мебель станоктарында тесіктерді кесуге, кеңейтуге, оны өзінің мөлшері бойынша тура кесуге арналған. Так, бұрғылармен, яғни суретте мынау бізде бұрғылар. Бұрғы не білесіздер, ол тестер кесуге, соның өзінің шпинделі көрсетілген. Және зеңкерлеу көрсетілген. Енді ең бастысы біздің сабағымыздың айта өтейін. Жай ғана оның құрылысын ғана өлшеуіміз керек. Сол себептен мен сіздерге ең негізгі формулалар көрсетіп қойдым. Бұл формулаларды жазып алыңыздар дәптерлеріңізге. Бірінші формула, яғни кесу жылдамдығын анықтайды, метр минутқа жазыңыздар. Екінші формуламыз шпинделдің айналу жиілігі формула. Екінші шпиндер моменті. Момент дегенді өздеріңіз білесіздер, ол өзінің істеу жұмысы. Яғни біз детальді саламыз, деталь салған кезде ол көтеріп, айналған кездегі моменттерді атайды. Келесі формуламыз кесу қуаты. Яғни немен өлшенеді? Киловаттпен. Ең соңғы формуламыз, бұл біздің бұрғылау станогының ең керекті, ең негізгі формула, ол қозғалтқыштың қуаты. Жалпы қозғалтқыштың қуатын біз білмесек, яғни сұрақтарым бар. Тек бұл сұрақтар бұрғылау бүгінгі тақырыпқа да байланысты. Бірінші сұрағымыз, яғни бұрғылау станоктарындағы қозғалыс, ол қалай қозғалады? Сұрағымыз бойынша тігінен бұрғылау станогындағы қозғалыс. Және мен сіздерге жалпы суретін ғана көрсетіп өткен болатын. Ол бойынша кім айтады? Мақсат. Бәріміз сөйлеп отырып қатысты. Микрофонын өшіріп қойған. Мақсат. Микрофон. Жақсы, қалғандарыңызды айта беріңіздер, өз ойларыңызды. Кешіріңіз. Тігінен бұрғылау станогының қолданылуы, яғни ол қандай жерлерде қолданылады, сол туралы айтсаңыздар. Яғни маған оны айтады кім? Қазір бұл тақырып бағдарламасы арқылы бүгінгі жаңа тақырыптан ғана емес, осы уақытқа дейін металл өткізгіш тақырыбы мен токарный станок 3 тақырыпты араластырып сіздерге тест құрастырған болатынмын. Қазір менде ойланып жатыр. Қазір сол жалпы
82-631 номерін, то есть пин кодты өз топкаларыңызға теріңіздер. Яғни 10 сұрақ берілген. Бірінші, металл кесу станоктардың бірінші тобына жатады. Фрезерлік, тоқылау станоктар, бұрғылау, токарлық. Дұрыс, 13 студентім, 13 де дұрыс белгілесі, молодцы. Так, әрі қарай екінші сұрағымыз. Яғни бірінші орында келе жатқан Амандыков жасқа 945 балл. Екінші, токар станогында жаздық кесік беттерін өңдеу үшін кескіштер пайдаланылады. Кеңейткіш, өтетін, қысқартқыш және қиғыш. Жақсы, бір ғана студент теріс белгілеген екен, 13 студенттің дұрыс белгілеген өзіме де белгілеп қояйын. Кім алды? Жанат алдыға шығыпты. Жақсы. Келесі сұрақ. Токар станогында ішкі беттерді өңдеу кескіштермен орындалады. Кеңейткіш, өтетін, бет кесу және фасонды. Бітті. Так, 11 адам дұрыс жауап берген, 3 адам қате. Әлі де Жанат алды, жақсы. 4-ші сұрақ. Тесікті кеңейту, шет жағын өңдеу, тесік бөлу және тіліктеу санаттарында орындалады. Бұрғылау, токар, фрезер, сүргілеуіш. Уақыт аяқталды. Так, бір адам мүлдем бас үлгермеген. Жақсы, 12 адам дұрыс. Алдыға Нұрсұлтан шықтыңыз. Тесікті дайындамалардың бүтін металлында қалыптасады. Бұрғылармен, ұңғымен, ұңғышпен, фрезерлермен. Уақыт. 12 адам дұрыс деген, 2 адам теріс деген. Алдыға әлі де Нұрсұлтан. 6-ші сұрақ. Бұрғылау станоктарында өңдеу бұрғыларымен, ұңғымен, таңбағыштармен және жүргізіледі. Кескіштермен, фрезерлермен, үңгілермен және тартып жонумен. Жақсы, 9 адамды жауап берген. Аха, Нұрсұлтан әлі де алда келе жатыр. Жақсы. Ең көп тараған бұрғылар болып саналады. Арнайы, центрден, спиральді, фасонды. Бір адам дұрыс жауап берген. Так, 8-ші сұрақ, 10 сұрақ екеуі ғана қалды. Спиральді бұрғылаудың кесу жүздерінің саны кем. Мен жаңа айтып өткен қолмен көрсеткен. 2, 3, 5, 4. 13 адам дұрыс жауап берген. Алды әлі Нұрсұлтан келе жатыр. Так, есть. Вон сюда дұрыс жауап берген. Соңғы сұрағымыз бойынша. Метрикалық құранда площадь градус құрайды. 30, 60, 90. Жақсы, 13 адам дұрыс жауап берген. Яғни платформада бізде 15 адам отыр, иә? Қорытындысын көрейік, ал кім бірінші орын, екінші орын, үшінші орын. Нұрсұлтан, құттықтаймын сізді, бірінші орын,
Алижан екінші, Жанат үшінші. Сабақтан сіздер қандай әсер алдыңыздар? Не ұнады? Қандай сізге ұнамады? Өздеріңіздің ойларыңызды айтып өтсеңіздер. Мен сабақтың ұнады, сосын Мұхит, да? сосын кохот программасымен тестті өту ұнады. Болды. Келесі. Сосын маған ұнады. Дистанционды сабақ ұнады. Сабақта қорытындылай өткен, иә. Жауап берді Жанат, сонымен қатар Мұхит және Жасұлан Тұрғанбаев дейік. Тағы да 5 сұрақ қой, сонымен тест тапсырған болатынбыз. Бірінші, яғни қосымша әдебиеттерді қолдана отырып, бұрғылау сыныптар мен сіздерге тек ат салысып қатысқандарыңызға көп рахмет. Сау болыңыздар. Сізге рахмет апай.